Батырхан Сәрсенхан 1995 жылы 28 наурызда Түркістан облысы Ордабасы ауданы Ақпан ауылында туған. Алғашқы өлеңдері 2013 жылы Жалын журналында жарияланған. 2013 жылы Өмір өзен, 2015 жылы Мейірім ғаламшары атты кітаптары жарық көрген. Халықаралық Шабыт фестивалінің гран-при иегері. 2019 жылғы Ресейде өткен Дельфи байқауында үздік ақын ретінде танылып, өлеңдері Москва журналында жарияланған. Қазір Қазақ әдебиеті газетінде қызмет істейді. Сезім болат сырақ таратын, бір әзіл болат жылап қалады. Бір бауыр болат серік болмайтын, бір ауыл болат көлік бармайтын, бір сырын болат бөліске жетін, бір шылым болат теріс шеге. Бір ойын болат таста жылайтын, бір қайың болат басқа құлайтын, бір бақыт болат түкірген көбі, бір уақыт болат күтіңдер мені. Біздің ауыл табиғаты өзгерек болатын, адырлар, қыр. Сол мекенде менің балалық шағым өтті. Туған жер қашандастық өзінің табиғатымен және туғандағы алғаш аунаған, алғаш қолға ұстаған тас, алғаш сүйген гүл, алғаш құшақтаған жусан. Міне осының бәрі жүрекке жақын. Сол туған жерде алғашқы жыр туды, алғашқы өлеңдерде сол туған жер жайлы, басқа да сол туған жердің жұпар ауасы жайлы, туған жердің бір керемет тынысы жайлы болатын. Thank you.
şeynek kaynay beret. Eşkim de işpeyt bırak. Menin siz oylay berem. Soğna tüspeyim jılap. Karsındı tüspeyim endi. Kalıktap duram aspanda. Ol meni iştey bilen. Özine kulak askanda. Kırbıdan sırarda belkim. Şıbatsa küreng öleğim. Tün jaylı şığarmalardı. Oqıyım. Küle berem. Bulunğur karaşa keşi. Özge tis adamnın janı. Sezimge bola. Sönbeş. Sezim ol ziyansız dere. Öşedi neonnyn şama. Köşermiz bulttar men dolu. Kırmalas adamnyn janı toğız kış. Böz mata soñı. Nege osı oylay berem? Soñına tüspeyim jılap. Bir şeyne kaynay beren. Eşkim de işpeyt bırak. Алғашқы өлеңім 8 жасымда әжем қайтыс болғанда туған болатын. Яғни 2003 жылы апатаяу сағындым ой сарғайдым, өтелер ме өмірдегі бар қайғым. Аластатып сені мәңгі суытқан мынау жесір дүниені мен қарғаймын. Деп басталатын өлең еді. Сол өлең аудандық газетке шығып, бір апамыз үйге іздеп келіп, пікір айтқан болатын. Сол сәттен сөздің құдіретін, өлеңнің құдіретін үлкен болатындығын біліп, осы қолға қалам ұстап, бала күннен оқыған кітаптарымызды ары қарай тағы да оқи түсіп, бізден жолына түсіп, шығармашылық жол солай басталған болатын. Аңсап құлады жасыл терек бір атқанша. Бір уыс, бір ақ қар сенімді әлем. Сол ғана биіктігің сенің менен. Көз ішіне сыймаған құбылысты сеніміңнен көрем де көңілдене. Түнеу күн, алаң тұсқа беттей барып, күрсініп, іштей ғана көп қиналып, белгісіз жас келіншек жылап тұрды. Бір түйір жан жылуы жетпей қалып. Түнеу түн барш өмірден алыс қалып, берген серті өзіне табысталып. Белгісіз құрбы жігіт тұрды жылап, бір ғана кешір деуге намыстан. Бір үміт бір әлемге жол салатын, құрдастай шешіп берген қол сағатын. Маралдың жанарындай дүниені
Менше қалмай келеді қанша мақын. Жылдардың жас боп аққан жылғасы мен, жүз атты керуіңдей құмға сіңген. Алы басқақ таулардың тұлғасы мен, бір ғана мейірім қалар бұл ғасыр мен. Ерте кезден арманшыл болдым, оны көп жерде айтып келе жатырмын. Сол армандарым біртіндеп орындалып келе жатыр. Әлі де армандарым алға қойған өте көп. Негізгі армандар бар. Сол армандарға жетем деген үмітті сенімдемін. Ең адамға жасалған қастандық ол үмітінен айыру, арманынан айыру. Сондықтан арманы мен үмітінен айырылған адам өзінің болмысын жоғалтады. Сондықтан бізді ұстаған ана Пол Элюардың француз ақынының өлеңі бар еді. Шарап пен нан екі ауып деген секілді. Сол секілді мынау арман мен үміт адам жүрегін сақтап тұрған екі ауып деп айтуға болады. Жабырқау, жабырқау күз өтті. Ағаштар есінер қалжырап, күн сайын тәлімді ізетті болуды қалаймын, ал бірақ. Неліктен, не үшін, не себеп, сан сұрақ басады еңсені, зұлымдық оралар еселеп, және оның болмайды өлшемі. Бір адам хақында ойларда, бір адам хақында сөйлерде, ұмытып одағай жайларды көп әріп жұмсаймын өленге. Бір жанның әкесі, бауыры, әпкесі ағасы сүйгені, бар оның ауылы бөтенге ұнайды билеуі. Маңсыз, дарынсыз дарында темір ме, тіл ұшы семсер ме, менгеше сүйкімді жарымда қиялдан жасалған өлшемге сыйдырмақ болыппын. Ол деген әйел ғой бауырлар, тамағы, қолы бар көлденен, тісі бар кейгезде ауырған, әркімді жөтелі, жүйкесі жөнімен қабылдау керегін, сезінген кей досы шақсылық барына сенемін.
Мені бала күнінен қызықтыратыны дүниенің көрінбеген сырлары. Өйткені төрт көз түгіл болса төбедегі келеді деген ғой. Сонда төрт көз ол ақыл көз, жүрек көзі және маңдайдағы екі көз. Адамдар көбіне маңдайдағы екі көзбен қарағандықтан көптеген сырлардың мәніне жете алмай жатады. Тіпті ақыл көзінің өзі жеткіліксіз. Жүрек көз ашу, жүрек көз ашылғанда мүлде әлем өзгереді, ғалам өзгереді, мейірім. Бұл ең үлік ұлы күш қой, және бұл жүректен шығатын күш. Біз мейірімді болу үшін ең алдымен жүрегімізді тәрбиелеуіміз керек. Егер біз ақылымызға күш салатын болсақ, бұл мейірімнің шыңына жете алмауымыз мүмкін. Немесе бір үлкен дәрежесіне. Сондықтан мейірім деген бір ғана сөз, оның астарында жүрек бар. Одан ары қарай да шексіздік бар. Сондықтан жаңа бір ауыз мейірім жетпейді дегендей, біз сол мейірімді бола алатын дәрежеге жеткенде қоғам түзеледі деп ойлаймын. Аяуды білмеймін енді не тосарын. Кеш өмір, кеш уақыт, кеш сәттер, інірлер. Айрылдым ақшамның түсінде, шарасыз ешқашан келмейтін үнімнен. Жазу жазбау деген мәселе жоқ негіз. Өлең жаңа айттым ғой, санадан тыс түрде туылады. Жаздырат деген сөз кішкене тылсым болса да осы анық сөз. Сондықтан өлеңді қорғау, жүректі қорғау бұл ақынның басты борышы іспеттес. Ақын таза болу керек деп ойлаймын. Ақын және дүниенің, енді дүниеде әу бастан әділетсіздік бар, мейірімсіздік бар. Бірақ ақын бұларға қадалушы емес, ақын сұлулыққа қадалушы, сұлулыққа көз салушы. Сұлулықтың артында
Бұл пендешілік деген дүниелер көрінбей де қалады. Бір сұлу туыпты, туғандай ай беті, туғандай аспанның самала шырағы. Әлбетте туғанда болмады көйлегі, болмады өмірге сұрағы. Нуларды кешіпті, кешкендей тау гүлін, көнерген жазбаның сүйгендей сөйлемін. 15-ке толғанда сезіпті барлығын, барлығын нәп-нәзек, махаббат деген. Беймәлім келері, беймәлім өткені, бүлдіршін бұлттардай күлдерге жаумаған. Туғанда оңынан 18 көктемі, жолықты, жолықты, жолықты олмаған. Неге ерде, неге кеш, неге күн, неге түн? Неге ойдың көр алмаз, көздер бар салмағын? Мен оны 12 жасында білмедім. 10 жаста жыласа, жұбата алмадым. Секем бе, күдік бе, сейіл ме, сенім бе? Бойыма жоқтырар күрделі келісім. Ол үшін қуанып көрмегем өмірде, жұбана білмегем, және де ол үшін. Жолықты, жолықты, жолыққан күн жайлы, ешбір жан тебіреніп жазалмас роман. Күн болса қан қызыл, саусағын бұлғайды. Ай болса ескіше, орнында тұраман. Кеттік біз екіге, жарылған жолдармен, сабылған жолдармен сүйретіп үмітті. Сан ғасыр дауысы қарылған жолдармен, үмітін сүйретіп сансыз жан жүріпті. Біз емес, біз басқа, біз болмас ешкімде. Бұршақта үз алмас сезімдер сабағын, жамандық көрмеші жұмыр жер үстінде. Жақсы бол сол кезде, мен жақсы боламын. Thank you.